Қарағанды облысында жұмыс сапарымен болған мемлекет басшысы Қазақмыс корпорациясы кәсіпорындарының біріне ат басын бұрды. Қасым Жомарт Тоқаев Жезқазғандағы мыс балқыту зауытының қызметкерлерімен кездесіп жұмысымен танысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Жезқазған мыс балқыту зауыты әлемде сұранысқа ие өнім түрлерін шығаратын кәсіпорын. 8 ай бұрын іске қосылған екінші кен қыздыру пеші мыс өндірісін 100 мың тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Оның жұмысымен президент Қасым Жомарт Тоқаев арнайы барып танысты. Ал екінші кен қыздыру пеші тағы 600 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жалпы Қазақмыс корпорациясы қызметкерлерінің саны бүгінде 40 мыңнан асады. Бұған қоса кәсіпорын өңірдің әлеуметтік жағдайын жақсартуға 4 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлген. Теңізден жалғайтын орталықтағы үлкен қалаға айналдырды. Халықтың жағдайын, әл-ауқатын жақсартамын деп істеп отырған еңбегіңізді, әр қадамыңызды білеміз. Оған мен азамат ретінде, ана ретінде қуанам. Биылғы жылы өзім еңбек етіп отырған Қазақмыс корпорациясы көп балалы отбасыларына 133 пәтер бөлді. Осы тұста Қасым Жомарт Тоқаев зауыт жұмысшыларына ел игілігі үшін сіңірген зор еңбектеріне ризашылық білдіріп, мемлекет тарапынан өңір тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыру шаралары жалғаса беретінін жеткізді. Бір ел, бір халық болып, бір ұлт болып, бәріміз жұмылып ел үшін жұмыс істеу керек. Талғат Уәли, Атамекен бизнес арнасы.